Қалай, қалай жудың, брат? Сала сал енді поликті, ақшасын төлемеймін. Нормально жуып жатырмын. Қай жерде қалдың? Жоқ, поликті сала сал, төлемеймін ақшасын. Қалай, қалай жудың? Нормально ғой, мен шампунь шашым нормально. Одан кейін ордан пылесос шығарып барамын ғой. Ішіне, ішіне түскен жоқ ішіне. Бытшын шығарып жудың ғой, қараса. Айғыз, айғыз. Қай жері айырылды? Айғыз ғой, қараса, көрмей тұрсың ба? Атың кім? Дидар. Дидар? Менің есімім Санат болады. Айғыз, айғыз. Жоқ, енді үсті жуады ғой, өзі үстін жуып жатыр ғой енді. Дәл осылай жуыла ма? Нормально, бүкіл сүт қазір ана машина келе ғой, сүт жуып жатыр. О, мен ойлағам, порошок шашып былайынан жуасыңдар ма деп. Жоқ, енді анада химикат бар ғой, химикат болған кейін таза кетеді ғой, ше. Содан кейін Қанша жыл болды жұмыс істеп жүргеніне? 2 жылдан асты. 2 жылдан асты? Иә. Болды, жумай ақ қой. Администраторға айтамыз, сені босатсын, болды, жұмыстан. Керек емес оны айғыз айғыз қылып жуған маған. Айғыз нормально жуып жатыр ғой. Жоқ, төлемеймін мен, қазір машина от алдырамын да, поликтерді салып бер, болды. Кетемін мен. Брат, сіз ғой, иә, администратор, иә? Брат, машина жуа алмайды. Жап жас баланы алғансыңдар. Нормально жуып отыр ғой. Қай жер жаман болды? Басынан жуу енді. Администратор, айтыңызшы маған, басынан жусын. Ке, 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 Дидар, Дидар, ке. Бұның бәрі пранк болған. Осындай пранковать етеміз, басында шошытып аламыз, сосын. Дидар бауырым, дәл осы бутикте қазір киінеміз. Кез келген киімді ала бер. Жарайды ғой, иә? Бір екі штук емес, вообще күзге дайындалып болса, окей? Оқитын шығарсың өзің, студент шығарсың. Колледж оқисың ба? Колледжге не керек, бәрін алып ал. Жарай ма? Келістік қой, иә? Кеттік. Қалай, ұнады ма өзіңе? Әдемі ма? Аламыз ба? Да, красавчик. Осыны алатын болдың ба? Ұнады ма? Ұнады. Екеуін де аласың ба? Ұнап тұр ма? Ұнап тұр. Давай, киініп кел. Қалай, бола ма? Автомойкада осылай ұрсатындар бар ма негізі, бәлеқорлар? Ондайлар өте көп. Өте көп па? Не істейсіңдер сол кезде? Тұрасыңдар ма? Иә, болыпты Иә, деп. иә, тыңдап тұрасың. Амал жоқ, иә? Амал жоқ. Клиенттікі всегда прав. Жоқ, өзің жуып, былай көңілің шығып кететін болса, клиенттер болса, ұрыспайды, былай жуатынымызды біледі да уже, қалай жуатыныңды. А былай жаңадан келіп жатқандар болса, былай ұрысады енді, страшно. Қалай, ұнады ма? Ұнап тұр. Аламыз ба? Алайық болсын. Давай. Красавчик. Қалай, ұнады ма? Рахмет. Красавчик. А, Дидар бауырымыз киінді бүгін. Алла қаласа. Достар, міндетті түрде маған тіркеліп қойыңыздар және де төменде Каспи Голдтың номері бар. Келесі адамға атсалсайық. Дидар, ризасың ба? Иә, ризамын. А? Иә. Красавчик. Осылай еңбек етіп жүрген інілеріміз аман болсын. Дидар ағамызға ақша бермейсің, уже төлеп қойдық. Жарайды ма? Кездескенше, иә? Құдай қаласа, иә? Да.